Енді пештің ыдысын алып, оған пергамент қағазын төсеп, корждарымызды құйып шығамыз. Мен үлкен қасықпен 6-7 қасықтай құйып шықтым. Кейін бетіне ситамен ұнды сеуіп шығамыз. Кейін алақанның көмегімен өзіңізге керекті формада жайып алсаңыз болады. Ешқандай қолға қамыр жабыспайды. Кейін қызып тұрған пеште 180 градуста 6-7 минутта пісіріп аласыз. Міне тез арада менің корждарым пісіп шықты. Артық ұндарын алып тастасаңыздар болады. Міне өте оңай алынады пергамент қағазынан, және коржы ешқандай да сынбайды. Ал енді корждарымызды өзіңізге керекті формада турап аласыз. Шеткі бөліктерін бетіне крошка қылып дайындасаңыздар болады. Менде осындай қолды блендер, яғни қолдан үгітетін боламыз. Артық бөліктерін салып, майдалап, крошка жасаймыз, кейін торттың бетіне қолданатын боламыз. Ал міне біздің корждарымыз өте әдемі болып шықты, және корждарды бір-біріне бүктеген сәтте ол мүлдем сынбайды және өз формасын жақсы ұстайды. Өзіме қатты ұнады, және сіздерге де жасауға кеңес беремін. Ал крем түріне келетін болсақ, өзіңізге ұнайтын крем түрін қолдансаңыздар болады. Менде ең қарапайым түрін қолдандым, және оны бөлек видеоға түсіріп, YouTube каналыма салып қойдым. Сіздерге төмендегі описанияға ссылкасын қалдырып кететін боламын, сонда қарап жасасаңыздар болады. Міне біздің бүгінгі медовик тортымыз дайын болды. Ұнаса лайк қойып, пікіріңіз болса комментарий бөліміне жаза кетіңіз. Басқа да қызықты видеоларымды жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп, қоңырау жағына басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен күнделікті қызықты рецепттермен бөлісіп отырамын. Видеомды соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Жанерке.